Елімізде егістік саласында ең өзекті мәселе су тапшылығы болып тұр. Жамбыл облысы бойынша биыл егістік алқаптың 40 мыңнан астам гектар жеріне су үнемдеу технологиялары енгізілген. Сонымен қатар жер асты суын тиімді пайдаланып, ұңғыма қазу жұмыстары да жалғасын тауып жатыр. Байзақ ауданы бойынша ұңғыма қазып, заманауи үлгідегі технологияларды енгізіп жатқан шаруалардың ұпайы түгел. Әсіресе қант қызылшасына ден қойғандар биыл мол өнім алатындарына сенімді. Толығырақ тілшіміз тарқатып айтып береді. Әулиеата өңірі, оның ішінде Байзақ ауданы Балтамырды баптауға әбден машықтанған өлкенің біріне жатады. Қант қызылшасы суды көп қажет ететіндіктен бүгінде шаруалар заманауи үлгідегі технологияларды енгізуге баса назар аударып жатыр. Соның бірі Байжұманова атындағы шаруашылық. Былтыр олар 20 ұңғыма қазып, тамшылатып суару әдістемесін енгізіпті. Жаңа технология бізде биыл жер асты суын қолданып жатырмыз. Өзіміз жер асты суын 20 метр тереңдіктен шығарып, 150 трубамен жалпы санын 20 құдық құрдық. Жер асты суын мотор арқылы арқа құйып, арқыдан мынау бассейнге құйып, одан екінші мотор арқылы поляға айдап жатырмыз. Тамшылатып суғару жүйесі солай. Шаруашылықтың 230 гектар жерін алып жатқан қант қызылшасы жайқалып өсіп тұр. Әр техникалық түйнекке су мақсат түрде түбіріне дейін барып жатқандықтан шығымы да жақсы. Мына қызылшаны қараңыздар. Мына қызылша биыл ауданда 3010 гектарға қант қызылшасы егілген. Бұл қазіргі технология, жаңа технология бойынша точный высып деген өзі специальный сеялкалар бар. Бір қызылша мен екінші қызылшаның арасы 5 сантиметр, 7 сантиметр мен 12 сантиметр аралығында түседі. Әр қызылша, қазір мысалы мына көзіңіз көріп тұрғанда, мына қарасаңыздар, қызылшаларды қарасаңыздар, әр қызылша кемінде 5 кило, 5 килодан жоғары қарай. Мына жұлып алған қызылшамыз 8 кило беріп тұр. Былтыр өнімін өткізген шаруаларға өкімет пен қант зауыты әр келісіне 40 теңгеден төлеген болатын. Сонымен қатар тасымалдау құны 7 теңге деп есептелсе, оның 5 теңгесі де беріліп, шаруалар тек өз қалталарынан 2 теңгесін ғана шығарған. Биыл да өткеру құны сол қалпында қалса, тасымалдау жағы шешіліп жатқан көрінеді. 450 мың тоннасы Мерке қант зауытына өткізіледі. Ол туралы нақты шешім бар. Мерке қант зауытына қажетті қаражаттарды үкіметтен беріп жатырмыз. Бір аптаның көлемінде Мерке қант зауыты айналымға өзіне қаражатын алады. 450 мың тоннаны қабылдап өндейді, қалған 100 мың тонна, 150 мың тонна өнімді біз Ақсу қант зауытына, Талдықорғанда орналасқан Ақсу қант зауытына жолдаймыз. Ол жерде Ақсу қант зауытына бізде ірі 10 шаруашылық 10 мың тоннадан жеткізеді. Біздің тарапымыздан логистиканы ірі компанияларды тартқызып, 200-ден аса КАМАЗды жұмылдырып отырмыз дайындап, сақадай сай қылып. Сенте осы 42 айының 25-нен бастап, біз Ақсуға тасымалдайтын боламыз. Жалпы биыл Жамбыл облысында 11 200 гектар жерге тәтті түбір егілсе, 600 мың тоннаға жуық өнім жиналады деп жоспарланып отыр. Бақытжан Советұлы, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.